Шүлге айналған ауыл Түркістан облысындағы екінші Жамбыл елді мекенде жұрт ағын судың жоқтығынан есік алдындағы тал дарақ пен бау бақша қурап қалған. Жермен жан баққан ауылдың азаматтары отбасыларын тастап өзге жерде диқаншылық етуге мәжбір. Ал артында қалған балашаға үш күнде бір келетін ауыз суды үнемдеп азынаулақ малдың шөлін қандырудың қарекетімен әуре. Көктемде еккен жүгері мына қурап кетті, қазір енді малымдар қандап жатыр, су жоқ. Ерлан Әлімбетовтің шілдеге дейін жайқалып өскен жүйір алқабы пісіп орылмай жатып малдың жайылымына айналды. Өйткені судың жоқтығынан қурай бастаған, көктемнен бергі еңбек зая кетті. Онымен қабаттасып енді малға су тауып беруді мұңға айналды. Жабылып жүріп құбырға 2-3 күнде сағаттап қана келетін ауыз суды тамшы қалдырмай жиып алады. Бошкеге құйып аламыз суды, одан бошкеден алып қазанға құямыз, қазаннан соң малдарды әкеп қолма қол суғарамыз. Күннің ыстығында ол қайнайды, ол қайнаған суды да ішеді мал, лаж жоқ, қайтеді, өлеме ол мал. Ел қыпшақ ауыл атап кеткен елді мекендегі 200-ге тарта отбасының көктемнен бергі көрген күні осы. Өзімізге ауыз су тостағымызға жейін, бәңкімізге жейін құйып алып ішеміз. Ал мал ше мал. Мал қайдан алады? Құрап өледі бұлар. Уже көтерем үйде жатыр. 5-6 тау бас көтере алмай. Іргедегі каналға ағын су келмейді емес, келеді. Айына небәрі 3 күн ғана. Онда да арықтың соңы болған соң келетіні мардымсыз су. Не мал ішіп жарымайды, не бақшаға жетпейді. Диқаншылықты кәсіп еткен азаматтар үйін тастап, биыл өзге ауылдарда еңбек етіп жүр. Біз ауыл сұрағы кеттік 70-80%. Ауылдың алдындағы жеміс ағашына су шықпай қойды. Баяғыда шөлдесе құм көзімізді алдына елестейтін тұғын. Қазір ауыл шөлге айналды ғой. Құзырлы мекемедегілер биыл судың аздығынан оның ауылдарға кесте бойынша кезекпен беріліп жатқанын айтады. Ас суды тиімді пайдалана алмаған елдің өзі кінәлі дейді олар. Көктемнің кезінен бері дәл қазірге дейін су кесте жүзінде келіп отыр. Ал енді кейбіреулер өзінің жаңағы суды тиімді пайдаланбағандығынан болған болуы мүмкін. Ал енді былайша қарағанда оншалықты қурап кететін жағдайда емес. Кезекпенен алынған екен, сондай жағдайға түсіпті. Кестеге сай каналға секундына 300 литр су жіберілу тиіс болған. Гидротехниктер осыны айтып бет бақтырмайды. Алайда ауыл тұрғындары ондай мол суды биылдыққа көрмеген. Сондықтан енді әкімдік және су шаруашылығы ауыл тұрғындарына жасақталған арнайы топ судың жіберілетін мерзімі мен мөлшерін бірігіп бақылауға алмақ. Түркістан облысынан Ғани Қалмұханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.